Бәрі табиғи жанды дауыста. Оңтүстік цирк ұжымы нәзік жанды аналар мен қыз келіншектердің құрметіне өз даусымен ән шырқаған өнерпаздардың шығармашылық кешін ұсынды. Цирк оркестрінің шығармашылық кешіне келген ханымдар джаз әуеніне шалқыды. Бұл оркестрдің құрылғанына көп болмаса да тыңдарманың жүрегін жаулап көрерменнің көзайымына айналып үлгерген цирк қойылымдарын сазбен сүйемелдеп әбден ысылған қолда бар дүниені бағалап ұжымның өнерін елге тарту етсек нұр үстіне нұр дейді мекеме директоры. Концерт өте жоғары деңгейде, түгел жанды дауыста, қазір өздеріңіз көріп аласыздар. Бұл біздің оңтүстік цирктің 5 жылдығының алғашқы іс-шараларының біреуі. Биыл циркке 5 жыл толады, сол алғашқы іс-шараларының біреуі. Және тәуелсіздіктің 25 жылдығына арнап жасалып отқан шара. Айтқандай, оркестрдің дирижері Нұрлан Байгозов Алматы қаласынан арнайы келіпті. Бір апта бойы жергілікті өнерпаздармен дайындық жұмыстарын жүргізіп, концерттің беделін биіктетті. Марттың 3-інде келдім. Сол марттың 3-інен бастап, жаңағы дайындығымызды жасап, мен бұрын жіберген нелерім бар, кейін өзім жіберген жаңағы аранжировкаларым бар. Соның бәрі балалар ішіне қарады, бірақ мен келгеннен кейін штрихтарын қойып жаңағы неғып бәрін еді. Батыстық стилде дауыс ырғағын ойнатып ән салатын Диана Хашимханова, Тараз қаласының талант әншісі Ақжол Бейшен сазгершінің сәнін айналды. Ал жергілікті өнерпаз Бақтыбай Қадыровтың лирикалық әні сұлулардың жүрек қылын тербеді. Кенжехан Дүйсенбі, Руслан Тілеубердиев, Жазира Алекерова, оңтүстік ақпарат.